Павлодарда үшінші рет республикалық мәшһүр Жүсіп оқулары өтті. Оған еліміздің 12 облысы мен 3 қаласынан оқушылар қатысты. Мәшһүр Жүсіп қазақ әдебиеті мен мәдениетіндегі ірі тұлғалардың бірі. Ақын, тарихшы, шежіресі, философ, болашақты болжаған көріпкел. Өзіне дейінгі бай ауыз әдебиетінің қат-қат сүруші. Бүгінде әйгілі ғалымның еңбектері оқырмандармен қауышу үстінде. Әлі де зерттеп, жарыққа шығарылуы керек еңбектері мол екендігін айтады ғалымдар. Ал үшінші рет өтіп отырған Мәшһүр Жүсіп оқуларына еліміздің түкпір-түкпірінен оқушылар келді. Ең алғаш қатысып тұру республикалық деңгейге шығуым бұл. Оған қараша айынан бастап дайындалып келемін. Яғни ол кісінің мен ойшыл данышпандылық қасиетіне бөлек әулиелік жағына көбірек тоқталуды жөн көрдім. Сол бойынша ол кісінің әртүрлі әулиелік жағынан аңыз әңгімелерін, қисса дастандарын, өлеңдерін оқып дайындалдым. Бұл кісі туралы зерттеген кісілерден ұрпағы Әсет Пазылықты айтуға болады, мәшһүр танушы Төлепберген Ақсақалдың, сол кісілердің пікірлеріне, олардың тағы да басқа мәліметтеріне жүгіне отырып, ол Мәшһүр Жүсіп атамы жайлы көптеген мәліметтер алдым. Мәшһүр Жүсіп туындылары өнегемен тағылымға толы. Қатысушылар өздерінің қызығушылықтары арқылы ғұламаның шығармаларын жаттауға, зерттеп, зерделеуге ден қойғандықтарын айтады. Менің Мәшһүр Жүсіп оқуларына қатысуым тарих тағылымында жазылған мәшһүрдің еңбектеріне қызығушылығымнан туған. Сондықтан мәшһүр бабамыздың еңбектеріне, оның жазған дүниелеріне, оның халыққа мирас еткен дүниелерінен туған дүниелер бұл менің осы байқауға қатысып сыналуыма бір себеп болып отыр деп ойлаймын. Бауыржан Момышұлының аталы сөзі бар: «Талаптының тоқпағы тасқа шеге қағады». Дарында адам барлық жағынан өзін сынап көру керек деп санаймын. Бұған дейін де көптеген шығармашылық байқауларында өзімді кең салалы дүниелерде сынағанмын. Танышпан шығармашылығының басты ұстанымы адамгершілікті насихаттау, зұлымдықты жазғыру. Жас мәшһүр танушыларды дайындаған ұстаздар да осы бағытқа дейін қойыпты. Бүгінгі сайысқа ғылыми жоба бойынша оқушы дайындап әкелдім. Мәшһүр Жүсіптің Гүлшат Шеризат дастанының поэтикасы, яғни көркемдік ерекшелігі жайында дайындалдық. Енді бүгін оқушым нәтижесін көрсетеді деп ойлаймын. Енді Мәшһүр Жүсіптің шығармаларында басты қандай жаңағы шығармасын алсақ та барлығы да адамгершілік, ізгілік жайында ғой. Бұл Гүлшат Шеризат дастанында да сол жаңағы қатыгездікке ізгілікпен жауап беру ең басты ұстаным осы шығарманың. Жарысқа жалпы 12 облыс пен 3 қаладан қатысушылар келді. Мәшһүр Жүсіп оқулары 2003 жылдан бері өтіп келеді. Биыл 3-ші рет республикалық деңгейде ұйымдастырылуда. Жанасыл Серікбол, Медет Кәрім, Ертіс Ақпарат.